Қазақстандық әуе тасымалы 82%-ға қауіпсіз. Бұл тмд елдер арасында жоғары көрсеткіш. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі үкімет отырысында осылай деді. Айтуынша, ұшақ қызметін пайдаланылатындардың саны артқан. Өткен жылы 11 миллион жолаушы тасымалданыпты. Енді ішкі және халықаралық маршруттар көбейтілмек. 9 жыл соңына дейін ашылса, алдағы 2 жылда әлемнің 17 қаласына рейстер қойылады. Алайда салада кадр тапшылығы, авиа отының қымбаттауы, ұшу қону жолақтар тозуы секілді мәселелер де бар. Сондықтан биыл республикалық бюджеттен 7,2 миллиард теңге қаражат бөлініп отыр. Сондай-ақ үкімет басшысы Алихан Смайылов жауаптыларға аэродром маңындағы заңсыз нысандарды реттеуді, баға саясатын қайта қарауды тапсырды. Рейстердің кешігуі немесе мүлдем орындалмай қалуына байланысты шағымдар көп. Авиакомпанияларда жолаушылармен тікелей диалог орнату мәдениеті төмен. Рейстердің кешігу себептерін уақытылы түсіндірмейді, лайықты сервис ұсынылмайды. Осыдан барып баға саясатында да көптеген сұрақтар туындайды.